саламатсыздар ма? Бәліп жүремге жазылып, мына жерде подписаться деген бар, лайк деген бар, мына жерде деген сол видеоның астында және басып қойсаңыздар жақсы болушы еді. Соны мен қатты қуанамын. Иә, өтініш сіздерден. Сонымен 1492 жылы Кристофор Колумб осы материкті ашады. Европалықтар біледі. Иә, мына жер. Европалықтар біледі, что жаңа материк бар екен. Жан жақтан европалықтар келеді. Нидерланды, Германия, Британия, нәмбер. Оларда уже мылтық болады. Бұларды шама миллион индейцтер болады. Абарагендер. Тек алдын жабады ғой, тек қана иә жыныс мүшесін жабады болды. Олар ондай түсінбей қалады, мыналар кімдер деп. Шыны керек, европалықтар француз, неміс, Германия, Нидерландия деген сияқтылар, үлкен держава Европа елдері, итальяндықтар, Нидерланды дегендер поражение ұстайды біріншісінде. Түсінбей қалады, в общем. Мыналар тосын, олар көп миллион ғой енді. Сосын екінші поток пен келеді, уже түсінбейді. Содан кейін тағы да ұтылады. Бірақ точно айта алмаймын мен, неше рет келіп ұтылады. Ол уже дезинформация сияқты болып кетеді мені айтуым. Сондықтан в общем біріншісінде точно поражение ұстайды европалықтар, потому что олар садақтары бар, мылтықтар анаулап жүргендер, аборигендер. Сосын олар қалай атады дейм бе, европалықтар неше түрлі инфекциялар алып келеді. 95% индейцтер уже қайтыс болады сол инфекциядан. Соның кесірінен міне европалықтар мына нені жаулап алады. Америкада әлі күнге дейін индейцтер бар, өте сан, өте аз олар. Бірақ оларда үлкен бір жеңілдіктер бар, мысалы налог төлемеу деген сияқты. Біліп жүремін, жазылыңыз, видеоны лайк басыңыз.